Армысыз құрметті телекөрермен, тікелей эфирде анығында қоғамдық саяси бағдарлама және оның жүргізушісімен Нұрлыбек Бағыт. Студиямыздың бүгінгі қонағы Дамбы ауылдық округ әкімі Ұзақбай Байзуллин. Ұзақбай Шоралы, студиямызға қош келдіңіз. Қадірменді көрермен, бүгінгі спикерімізде қандай да бір сауалдарыңыз болса, төменде көрсетілген байланыс нөміріне немесе WhatsApp әлеуметтік желісіне өз сұрақтарыңызды жолдай аласыздар. Олай болса, біз бүгінгі эфирімізді бастаймыз. Бүгін талқыға түсетін тақырып Дамбы ауылдық округінің дамуы туралы. Енді Ұзақбайға жалпы осы уақытқа дейін де атқарылған жұмыстар аз емес. Жалпы осы Дамбы ауылдық округінің халқы үшін жасалған жұмыстарға тоқталып өтсек. Армысыздар, құрметті көрермендер. Атырау қаласына қарасты Дамбы ауылдық округінің құрамына Дамбы Амангелді елді мекендері кіреді. Ауылдың жалпы жер көлемі 12.204 гектар. 652 тұрғын үй болса, тұрғындар саны 3971. Округтың жалпы кәсібі балық шаруашылығы. Бізде балық шаруашылығы жақсы дамыған, яғни балық аулау, оны өңдеумен айналысатын екі іргелі кәсіпорын бар. Олар Амангелді атындағы және Тілекші жауапкершілігі шектеулі серіктестіктері. Екі кәсіпорында көктемгі балық аулау лимиттерін 100%-ға орындады, ал күзгі балық аулау лимиттерін 26-да 4 және 38-де 6%-ға орындап отыр. Балық аулау, балық өңдеумен округтегі 500-ден аса адамдар тұрақты және маусымдық жұмыстарға тартылып отыр. Енді Амангелді атындағы жауапкершілігі шектеулі серіктестіктің қалада бірнеше сауда павильондары және супермаркеттерде жаңағы сапалы балық өнімін сатып, қала халқына қолжетімді түрде ұсынып отыр. Енді өздеріңізге белгілі, жалпы балықтың азаю жағдайы қазір қоғамды алаңдатып отыр. Осыған байланысты балықты қолдан өсіру, яғни тоған шаруашылығын жүргізудің маңызы зор. Бұл орайда ауыл кәсіпкері Орынғали Ахметов Приморскі өзегі бойынан 71 гектар жерге жаңағы тоған шаруашылығын жүргізіп отыр. Ал бұл жұмысқа ауылдың 14 адамын тартып отыр. 14 адам бұл шаруашылықта жұмыс жасайды. Демек, жаңағыдай балық өнеркәсібі ауылды бір бүтіндей асырап отыр деуге келеді ғой қазір. Жұмыспен қамтып отыр. Жалпы енді ауылдың инфрақұрылымдық дамуына келсек, оның ішінде жаңағыдай халықтың әлеуметтік тұрмыстық жағдайы бар. Осы уақытқа дейін жасалған жұмыстарға да тоқталып өтсек. Енді қазіргі уақытта бұлай салыстырмалы түрде қарайтын болсақ, қала мен ауылдың арасында айырмашылық жоқ деуге болады. Жаңағы 652 тұрғын үй болатын болса, және басқа да әлеуметтік нысандардың бәрі жаңағы таза ауыз сумен, табиғи газбен, электр желісімен, байланыс желілерімен толық қамтылып отыр. Жалпы жаңағы қол жеткізген жұмыстарымыз бар. Мәселен, өткен жылы халықтың тарапынан таза ауыз судың қысымының төмендігі жөнінде жаңағы өкпе реніштер болған еді. Ал осыны жаңа қалыпқа келтіру, бір жүйеге келтіру мақсатында біраз іс тындырдық. Яғни атап айтатын болсақ, Атырау облысы су арнасы мекемесі Амангелді ауылында орналасқан қазіргі күні жұмыс жасамай тұрған жаңағы су тазарту қондырғысын қайта жаңғыртып, күрделі жөндеуден өткізді. Яғни Жайық өзеніне 100-белі насос қондырылды, 350 метр пластик тұрба тартылды, 100 тонналық 4 резервуар қондырылды. Сөйтіп, былтырғы жылы 2 маусымда бұл объекті нысан іске қосылды. Ал ауылдың 11 адамына осы жерде жаңа жұмыс табылды, жұмыс орны ашылды. Ал қазіргі уақытта тұрғындардың бұл мәселесі, ауыз су мәселесі толығымен шешілді. Яғни осы қондырғы арқылы Дамбы Амангелді ауылымен қатар Құрманғазы ауылы таза ауыз сумен қамтылып отыр. Оларға күніне 600-700 метр куб таза ауыз су беріліп отыр.
Яғни осы су тазарту имараттарының арқасында жалпы қысым күшейді дейсіз. Қысым қазіргі уақытта қысым қалыпқа келтірілді. Тұрғындардың жаңағы арыз шағымы жоқ. Рахметін айтып жатыр. Жақсы. Қадірменді көрермен, бүгінгі спикерімізде қандай да бір сауалдарыңыз болса, төменде көрсетілген байланыс нөміріне немесе WhatsApp әлеуметтік желісіне өз сұрақтарыңызды жолдай аласыздар. Тақырыпты тағы бір еске салып жіберейік, жалпы Дамба ауылдық округінің дамуы. Ұзақбай аға, жалпы өзіңізді халық өткен жылы қыста қар күреген бір сондай бір істеріңізден таныды. Оның үстінде осы уақытқа дейін зерттеп көрдік. Жалпы сізді халық өзі бірінші рет сайлаған екен әкім қылып. Демек, сіздің де енді атқарып жатқан ілкімді істеріңіз бар деген сөз ғой. Жалпы тағы да әлеуметтік нысандары бойынша атқарылған жұмыстарға тоқталып өтсек, оның ішінде мектеп, балабақша деп жатамыз. Қазіргі таңда бізде өте өзекті мәселеге айналып отыр. Себебі қала күннен күнге көркейіп, өркендеп өсіп жатыр. Сіздерде ондай мәселе бар ма жалпы? Енді қазір бізде шешімін тауып жатқан бір мәселе, тұрғындар көптен бері айтып жүретін, мына ауылдық елді мекенде жалпы жаяу жүргіншілері жаңа асфальт жол салынды да, жаяу жүргіншілер жолы болмаған еді. Ал былтырғы жылы осы 14 көшеге, округ бойынша 14 көшеге жаяу жүргіншілер жолы салынды. 8-де 6 километр. Оның 4 километріне асфальты төселінді, әлі толық біткен жоқ. Енді жаңағы мердігер мекеме Оралдық Жайық Сити жауапкершілігі шектеулі серіктестігі бұл жұмысты осы жылғы шілде айында қайта жалғастыратын болады. Қанша километр қалды жолдың салынбаған? Жаңа асфальт салынбаған, бәрі жүргізіліп тұрды, асфальт салынбаған 4-те 6 километр қалып отыр. 4 километр асфальт салынды. Жол маусымға дейін аяқтау жоспарда бар ма? Иә, енді биылғы жылғы мынау қыс түсіп кетпей тұрып, бұл жұмысты аяқтау туралы өзара келісімдеріміз бар. Ұзақбай аға, осы жерде мынандай бір мәселе бар. Қазір таңда қалашылық кейбір шағын аудандарда осындай жаяу жүргіншілерге арналған жол төселіп жатыр. Бірақ халықтың көңілінен сапасы шықпайды. Оны құрылысқа қажетті материалдардың тапшылығы дейміз бе, әйтеуір халықтың көңілінен шықпай қойды. Осындай мәселе сіздерде бар ма жалпы ауылдық округте? Халық тарапынан түскен арыз шағымдар болса, жалпы бұны кім қадағалап, кім бақылайды? Жалпы енді жаяу жүргіншілер, бұрын салынған жаяу жүргіншілер жолдары бар бізде. 2016 жылдары салынған. Ал қазіргі жаңадан салынып жатқан жаяу жүргіншілер жолдары бар. Осылардың енді сапасы қазіргі уақытта сапасына деген реніштер бар. Өйткені жаңағы жолдардың үстіне жаңағы арам шөптердің, өсімдіктердің шығып кету фактілері орын алып отыр. Демек, бұл жол салған кездегі кейбір жайттарды бақыламағанның әсерінен ғой? Солай болуы мүмкін. Сосын енді қазіргі мына бізге салынып жатырған жолдың өзі бұл ауыл ел бесігі дейтін бағдарлама негізінде салынып жатыр. Енді біз жаңа мердігерге айтып талап қоятын болсақ, жаңа жолдың сапасы туралы, ол айтады, бізде жобада көрсетілген осындай. Жаңағы мәселен біз айтамыз ғой, жаңағы жолдың үстіне бірінші топырақ төселінеді, содан кейін шебін төселмей ме, содан кейін барып асфальт құйылмай ма деп жаңағы. Олар айтады, бізде жаңағы шебін төсеу дейтін жобада қаралмаған дейді. Бұл жаңағы арзан жобалардың бірі деп. Біз жобада не көрсетілді, соны орындауға тиіспіз деп отыр. Енді олар енді келеді, енді кешегіде бір тұрғындармен болған жиналыста со басшылар келіп, орын алған кемшіліктер болатын болса, түзетіп береміз деп жаңағы уәделерін беріп кетті. Демек, бұл жерде түсініспеушілік жобалық сметалық құжаттамаларын жасақтаған кезде болған болып тұр. Жақсы түсінікті. Одан кейінгі мәселе әлеуметтік нысандары бойынша тоқталсақ, жалпы мектеп, балабақша деп жатыр. Құрылыстар қалай жүріп жатыр? Сіздерде қазір таңда қалада білеміз, 3 ауысымды мектептердің мәселесі күн тәртібінде тұр. Немесе жөндеуден өту, шұғыл өту қажет мектептерінде мәселесі күн тәртібінде тұр. Осы ретте сіз басқарып отқан ауылда осындай мәселе бар ма? Жалпы ауыл саны халық өсіп келе жатыр ғой. Енді ең бірінші жаңағы адамға қажетті денсаулық сақтау мәселесі. Ал бұл ретте бізде округта Дамбы дәрігерлік амбулаториясына қарасты Амангелді фельдшерлік акушерлік пункті жұмыс жасайды. Бұл Амангелді ауылында орналасқан. Ал бұл мекемеде жалпы тәжірибелі бір дәрігер, сондай-ақ жаңағы 4 кіші буын медицина қызметкерлері жұмыс жасайды.
Ал бұл жердегі фельдшерлік акушерлік пункті қазіргі талапқа сай емес. Сондықтан біз жаңа Дамбы ауылынан бір ауысымда 25 науқас қабылдайтын амбулатория салуды биылғы жылға жоспарлап отырмыз. Оның енді жері белгіленді. Дамбы ауылында жобалық сметалық құжаттамасына байлама жасалды. Мемлекеттік сараптамадан өтті. Қазіргі уақытта облыстан қаржы қаралып, тендерге беріліп отыр. Жалпы жаңағы дәрігерлеріміз халық денсаулығын сақтауға байланысты барлық шараларды ұйымдастырып отыр. Ал 22 жылы 15 тұрғын қайтыс болған болса, 77 сәби өмірге келді. Жалпы округте өсім бар. Жақсы түсінікті. Қадірменді көрермен, бүгінгі спикерімізде қандай да бір сауалдарыңыз немесе сұрақтарыңыз болса, төменде көрсетілген байланыс нөміріне немесе WhatsApp әлеуметтік желісіне өз сұрақтарыңызды жолдай аласыздар. Біз эфирімізді әрмен қарай жалғастырамыз. Бүгінгі тақырып Дамбы ауылдық округінің дамуы туралы. Ұзақбай аға, енді қазіргі таңда қалада жол құрылыс жұмыстары қызу қарқынды жүріп жатыр. Биыл 9 елді мекеннің 163 көшесіне жол салу жұмыстары жоспарланған. Осы ретте сіздің ауылыңда жолдары бәйге қалай болып жатыр? Жалпы жоспар бойынша биылғы атқарылатын жұмыстарға тоқталып өтсек, алдағы уақытта атқарылатын жұмыстарға жол, асфальт төсеу салаларында. Дамбы ауылдық округінде округінің көшелеріне асфальт жол төсеу мәселесі біраз атқарылған. Яғни қазіргі уақытта 27 көшемізде жаңағы 27 көшеміз асфальт жолмен қамтамасыз етілген. Енді биылғы жылы бізде жалпы ұзындығы 1,6 километрді құрайтын 5 айналма жол салу проблемасы тұр. Оның жобалық сметалық құжаттамасы дайын, мемлекеттік сараптамадан шықты. Қазіргі уақытта қаржысы қаралып, қалалық қаржы бөлімі арқылы тендерге беріліп жатыр. Егер осы 5 айналма жол мәселесі шешілетін болатын болса, округте асфальт жол мәселесі 100%-ға өз шешімін табады деген сөз. Енді айналма жол дегенде қалай бұл? Кәдімгі көшедегі жолдар ма әлде ауылдық округты сыртынан айналып өтетін немесе жаңағыдай? Бұл жерде енді жаңағы мәселен бір түскен көшелердің келесі арт жағында мәселен 4 тұрғын үй бар. Бір ғана мысал келтірейін. Сол 4 тұрғын үйдің алды арқылы жаңағы асфальт жол үлкен күре жолға, балықшы Дамбы күре жолына шығу керек. Яғни бұл айналма жол деп отырық жаңағы. Немесе жаңағы нелерге тұрғындарға қолайлы болу үшін бір көшеден, мәселен көшелерге жол жаңағы көшелерге салынғанда олардың бастары бір-бірімен бірікпеген. Ал келесі көшеге бару үшін жаңағы жолдың бір көшені түгел айналып шығу қажеттіліктері туады. Ал осындай мәселелерді шешу үшін жаңағы 5 айналма жол өзінің ұзындығы да онша емес, 1,6 километр. Бұл енді жолды аяқтау жұмыстары қашанға жоспарланған, қашан басталып, қашан? Енді тендерге беріліп жатыр. Мердігер анықталғаннан кейін жұмысы басталады деп отырмыз. Жақсы, одан кейін көп ауылдық округтерде мәселе бұл түнгі жарық, яғни көше жарығы деп жатамыз. Осы мәселелерде қалай жолға қойылған ба? Бізде енді бұл мәселе бір өткір мәселелердің бірі. Осы ауылдық елді мекендерге түнгі жарық жүргізу кезінде біз мынандай бір талаптарды басшылыққа алдық. Яғни ең әуелі жұрттың көп жүретін, мектепке баратын, балабақшаға баратын жолдарына түнгі жарық орнату. Қазіргі уақытта 22 жылға дейін бізде 17 көшеге 9280 метр түнгі жарық жүргізілген. Ал биылғы жылы 16 көшеге түнгі жарық жүргізуді 6800 метр ұзындығы жоспарлаған едік. Қазіргі уақытта сол 16 көшенің 9-ына түнгі жарық жүргізілді. Жайлап кезең-кезеңімен іске қосылып жатыр. Енді 7 көшеміз қалып отыр. Оны жаңағы мердігерлер күзде бітіріп береміз деген уәделерін айтып отыр. Енді бұдан басқа бұл жаңағы түнгі жарық жүргізудің 5-ші кезеңі бойынша жасалынып жатырған жұмыстар. Бұдан кейін енді 6-шы кезең басталынады. Сонда бізде 6-шы кезеңге 2100 метр, яғни тек қана 4 көшені жарықтандыру проблемасы қалады.
биылғы жаңа 16 көшенің мәселесі шешілетін болса. Сонда келесі жылы біз барлық көшелерімізді 100% түнгі жарықпен қамтимыз деген сөз. 6 кезең аяқталғаннан кейін ауыл адамдары барлығы бірдей түнгі жарықпен қамтылады. Бұл өте керемет, әрине іске асса. Қадірменді көрермен, бүгінгі спикерімізде қандай да бір сауалдарыңыз немесе сұрақтарыңыз болса, төменде көрсетілген байланыс нөміріне немесе WhatsApp әлеуметтік желісіне өз көкейтесіз сұрақтарыңызды жолдай аласыздар. Біз эфирімізді әрмен қарай жалғастырамыз. Бүгінгі тақырып Дамбы ауылдық округінің дамуы туралы. Аға, енді жалпы жаз келсе, ауылдарда басты проблема бұл жазғы су мәселесі. Тұрғындардың көп айтатыны да, арыз шағымы да түсетін. Осы мәселе ауылда қалай шешіліп жатыр? Жалпы Амангелді ауылында бұрын Амангелді атындағы колхоз болған еді. Бұл колхоз кезінде осы Балықшы ауданына қарасты миллионер колхоздардың бірі болды. Яғни колхозшылар өз күштерімен мәдениет үйлерін салып алды. Тіпті орталық көшелердегі тұрғын үйлерге жаңағы жылу котельный, жылу қазандығын қондырып, жылумен де қамтыған, орталықтан жылу жіберіп қамтыған кездері болды. Сол кезде колхоздың басшылығы мына ауылдың көшелерін жаңағы жазғы сумен қамту үшін жаңа темір тұрбалар тартып, жайық өзеніне насос қойып, көгалдандыру жұмысын үлкен бірінші кезекке қойған болатын. Ал біз енді осы салынған жазғы судың ізімен 2015 жылдан бастап ауылдарға жазғы су тартуды бастап кеттік. 2015 жылы. 2016 жылдан бастап бұрынғы колхоздың кезінде салынған темір тұрбаларды алып, оның орнын біртіндеп жыл сайын 2-3 көшеден, 4 көшеден, 5 көшеден жаңа пластик тұрбаларға өзгерттік. Қазіргі уақытта Амангелді ауылында 8 көшеге, Дамбы ауылында 3 көшеге 10 мың километрге жуық жаңа жазғы су жүйесі жұмыс жасап тұр 16 жылдан бері қарай. Бұны 223 тұрғын пайдаланып отыр, 7 жаңа әлеуметтік нысанға жазғы су жіберіп отырмыз. Бұдан бөлек өткен жылы енді біз Дамбы ауылына жеке жайық өзеніне насос қойып, Дамбы ауылын жеке дара жазғы сумен қамтуды жоспарлап соны бастадық. Былтырғы жылы біз 3,5 километр Дамбы ауылына су жүйесін жүргіздік, 3 көшеге су желілерін тарттық. Ал қазіргі уақытта биылғы жылы 50 тұрғын үй және Дамбы ауылдық округі әкімдігі үйі жазғы сумен қамтамасыз етіліп отыр. Ал енді биылғы жылы Амангелді ауылының 4 көшесін, жаңа ауылдарында салынған 4 көшесін, Дамбы ауылынан 10 көшен барлығы 14 көшеге 9950 метр пластик тұрбалар жазғы су желісін тартуды, сондай-ақ 7 әлеуметтік нысанға жазғы су жеткізуді жоспарлап, сметасын жасап, қаржысын сұратып, осы қазір бұл мәселе қалалық қаржы бөлімі арқылы тендерге беріліп жатыр. Ал бұйырса бұл мәселе шешілетін болатын болса, ауылдың 80-90% жаңа сумен қамтылады, жазғы сумен қамтылады деген сөз. Енді осы жазғы судың мәселесінде ауыз су секілді қысымның азаюы деген секілді мәселе туындамай ма? Жоқ. Себебі бұның бәрі біріншіден егерде жазғы су жүріп тұратын болса, жұрт өзінің бақшасын жазғы сумен, техникалық сумен суарады. Сонда біздің ауыз суымыз тек қана өзінің мақсатты пайдалануына біз қол жеткізетін боламыз. Таза ауыз судың қысымына еш кедергі келтірмейді. Сосын жазғы суды жіберудің
өз жаңа кәсіпкері бар, адамдары бар. Сосын олардың қай көшеге, қай күні айдайтын кестелері бар. Бәрін біз ауылдың чатына салып отырмыз. Жақсы, түсінікті. Енді қазір таңда өзіңіз де білесіз ғой, жалпы Атырау экологиялық нашар аймақтардың қатарында, оған әртүрлі факторлар әсер етеді. Зауыт дейміз, басқа дейміз. Қазір таңда мынандай бір қалада тенденция пайда болды. Ол жаңа көгалдандыру, тал егу мәселелері. Жаппай тал егу бұл жаңа экологиялық тұрақсыздықты қамтамасыз етудің бір көзі деп есептеді. Осы ретте ауылда жалпы тал егу, көгалдандыру жұмыстары қалай жүргізіліп жатыр? Жазғы су мәселесі біртіндеп шешіліп келе жатыр екен. Ол да өте қуанышты жағдай, өте керемет. Енді осы жазғы суды пайдаланып тал егу, көгалдандыру жұмыстары. Енді әрбір бізде жаңа ауылдық округте 14 мекеме бар. Біз мекеме басшыларына әрбір жыл сайын жаңағы өз аулаларын көгалдандыру жөнінде тапсырма беріп отырмыз. Жалпы ауылдағы талдардың саны 5600-дей талымыз бар. Жыл сайын көктемде, күзде тал егу жұмыстарын жаңағы ұйымдастырамыз. Біздің аумақтағы Скебір дейтін мекеме бар. Бұл жаңа қашаған егеріліп жатыр ғой қазіргі уақытта. Егерде ондағы жаңа мұнай, теңізге мұнай төгілген жағдайда соны жинап алатын, бір тәуліктің ішінде жаңағы авария болған жағдайда соны жаңағы жоятын, жоюға байланысты жұмыстарды ұйымдастыратын мекеме. Ал соның өзі биылғы көктемнің өзінде 600 түп тал екті. Енді бір мәселе жаңағы көгалдандыру белдеулерін ұйымдастыру болып жатыр. Бұл жөнінде енді ең бірінші ол жаңағы көгалдандырылатын жерге біз жазғы суымызды жеткізіп алуымыз керек. Егер жазғы су жоқ болатын болса, оны босқа қоршап, жаңа босқа тал егіп, көзбояушылық жасағаннан біз ештеңе ұтпаймыз. Сондықтан өткен жылы біз Амангелді ауылы Наурыз көшесінің бойынан көгалдандыру белдеуі үшін 0,7 гектар жердің құжаттарын жасақтап қойдық. Қазіргі уақытта ауылдың жастары оны қоршайтын жаңа темір тұрбаларын тауып жатыр. Егерде жаңағы жазғы суымыздан осы жерге біз 200 метр жаңағы жазғы суды әкелгіміз келіп отыр. Сонда бұл жұмыс биыл күзде басталса, жаңағы жазғы суымыз жүретін болса, жаңағы сосын барып қоршауымызды жасап, жаңағы бұл белдеуді бастаймыз. Бұдан басқа Дамбы ауылы Мардан Арыстанов көшесі бойынан 0,7 гектар тағы да жаңағы көгалдандыру белдеуін жасау үшін жер құжаттары рәсімделуде. Жаңа сіздің айтқандарыңыздан байқағаным, ауыл жастарының да белсенділігі жоғары секілді, бұл жұмыстарда атсалысарда. Ауыл жастарымен біте қайнасып жұмыс жасаймыз, олардың талап тілектерін орындауға ұмтыламыз. Ал өмір келешек жастардікі, сол жастардың көп жылдар бойы қойып жүрген ұсыныстарының бірі бұл ауылда жаңағы ашық спорт алаңын салу еді. Ал былтырғы жылғы бір жағымды жаңалықтардың бірі, соған біз қол жеткіздік. Дамбы ауылы Қабидолла Мүрсәлимов көшесі бойынан кіші аяқдоп, яғни мини-футбол ашық алаңын салдық. Оның жанына тренажер және балалар ойын алаңын салып, былтырғы жылғы 16 желтоқсан тәуелсіздік күні пайдалануға бердік. Енді бұйыртса бұл жұмысты тағы да жалғастырып, бір жаңағы ашық спорт алаңы ауылға аздық етеді. Ал былтырғы жылы біз жерін шығарып қойған едік. Дамбы ауылы Наурыз көшесі бойынан тағы да Дамбы ауылынан ашық спорт алаңын салуды. Онда да тренажер, балалар ойын алаңы болады. Қазір енді бұл жаңағы Шыңдау дейтін жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жобалық сметалық құжаттамасын жасады. Қазір мемлекеттік сараптамада жатыр. Содан кейін қаржысы қаралып, мердігер таңдалып, жұмыс басталатын болады. Бұдан бөлек, енді мына Амангелді ауылына 3 ашық спорт алаңын салғымыз келеді. Ол мини-футбол,
мини баскетбол, мини волейбол ойын алаңдары. Бұның енді қазіргі уақытта жер құжаттары жасалынып жатыр. Үлгерсек биыл бастаймыз, үлгермесек келесі жылдың еншісінде болады. Яғни бұл жаңағы жастардың талап тілектерін қанағаттандыру мақсатында жасалынып жатырған жұмыстардың бір түрі. Енді менің байқағаным, жалпы дамба ауылы балық шаруашылығынан бөлек соңғы уақытта спортпен де аты шығып келе жатыр. Жаңа футбол дедіңіз айтты. Сіз жаңа атап өткен салынатын алдағы жоспарда бар алаңдар, олар қателеспесем біреуі 11 адамдық үлкен футбол алаңы, қателеспесем. Әрине бұл жұмыстар толық орындалса, ауыл жастары үшін өте керемет мүмкіндік деп ойлаймыз. Қадірменді көрермен, бүгінгі спикерімізде қандай да бір сауалдарыңыз болса, төменде көрсетілген байланыс нөміріне немесе WhatsApp әлеуметтік желісіне өз сұрақтарыңызды жолдай аласыздар. Бүгінгі біздің спикеріміз Дамба ауылдық округінің әкімі Ұзақбай Байзулин. Бүгінгі тақырып Дамба ауылдық округінің дамуы туралы. Жалпы, Ұзақбай мырза, қазір таңда тағы бір мәселе, бұл әр ауылда бар, ит аулау мәселесі. Қазір таңда күн тәртібінде тұрған басты мәселелердің бірі. Түсінікті, заң аясында бұрынғыдай иттерді азаматтар өздері аулауға тыйым салынған, тек оны күтіп ұстап, арнайы мекемелерге тапсырамыз. Осы ретте ауылда атқарылған жұмыстар туралы тағы бір тоқталып өтсек. Ауылдық округтердегі жаңағы мәселелердің бірі бұралқы иттерді аулау. Біз өткен жылы Доброе сердце дейтін мекемемен келісім шарт жасасып, сол арқылы 238 бұралқы ит ауланды. Ал өзіміз атқардық, жаңа тендерді өзіміз жариялап, жұмысты өзіміз ұйымдастырдық. Ал биылғы жылы осы бұралқы иттерді аулау бұл қалалық ветеринарлық станцияның құзыретіне берілді. Яғни биылдан бастап өзгеріс енді ғой? Өзгеріс енді. Енді жаңағы біз сол мекеме арқылы қазіргі уақытта 60-тың үстінде бұралқы иттерді ауладық. Және қазір бір талап, жаңа тұрғындар мысалы сондай жаңа бұралқы иттерді көрген жағдайда жаңағы 109 телефонына қоңырау шалу арқылы жаңа тапсырыс бере алады. Енді сіздің байқағанымыз, өздеріңіз кезінде өз күштеріңізбен аулаған кезде 238 ит болыпты, ал жаңа ветеринарлық станцияға көшкенде 60 итке азайып кеткен. Бұл жаңа жұмыстың кешеуілдеп тұрған жұмыстың әлсіздігін көрсетпей ме? Жоқ, бұл енді жаңағы жылдың басында иттердің көбею тенденциясы болды. Сол кезде біз қайта шақырып, күніне 20 иттен аулатқан кездеріміз болды. Ал қазіргі уақытта тұрғындар тарапынан жаңа бұралқы иттерді жаңағы аулау жөнінде жаңа тапсырыстар онша көп емес. Соған қарағанда иттердің азайғандығы байқалады қазіргі уақытта. Егер сосын әрбір тұрғын жаңа 109 телефонына қоңырау шалса, шалып жаңа тапсырыс беретін болатын болса, жаңа ветеринарлық станция жаңағы ит аулаушылары келіп, жаңа көрсетілген мекен жайдағы бұралқы иттерді аулап алып кетеді. Жақсы, түсінікті. Енді Дамба ауылында жалпы 27 көше бар, қателеспесем. Әлде одан да көп па? Жалпы осы көшеге қазір таңда атау беру жұмыстары қалай жүргізіліп жатыр? Бізде енді мынау сандық жүйемен тұрған көшелер бар еді. Ал биылғы жылы біз 10 көшеге еңбек ардагерлерінің, соғыс ардагерлерінің есімдерін бердік. Ал 10 көшеге. Бұл үлкен бір жетістік болды. Жаңағы ауыл халқының жаңағы көңіл күйлерін көтеріп, жақсы сезім сыйлады деп ойлаймыз. Ал бұны беру бағытында да бізде жаңа жергілікті қоғамдастық дейтін бар. Қоғамдастықтың 35 әрбір көшеден сайланған өкілдері бар. Бұл мәселені солардың талқысына салдық. Қандай көшені кімге беруге болады деген мәселен. Осы күні кеше біз 10 көшеге көше атауын бердік. Енді келесі жылда бұл үрдісті жалғастырғымыз келіп жатыр. Көше атауын бергенде де біз жаңағы әрбір жаңа көше атауы беріліп жатырған адамдарды ұлығылап салтанатты шарамызды өткізіп, жаңа лентамызды қиып, ән мен жырдан шашу шашып,
жаңағы сондай салтанатты жағдайда өткіздік. Оған ауыл халқы өз ризашылықтарын білдіріп жатыр. Жақсы, түсінікті. Қадірменді көрермен, бүгінгі спикерімізде қандай да бір сауалдарыңыз болса, төменде көрсетілген байланыс нөміріне немесе WhatsApp әлеуметтік желісіне өз сұрақтарыңызды жолдай аласыздар. Бүгінгі тақырып Дамбы ауылдық округінің дамуы турасында. Ұзақбай аға, жаңа жалпы эфир барысында да айттық қой, сізді ескереміз, осы уақытқа дейін бірнеше рет өздері халықтың сайлап алыпты. Бұл сіздің халыққа деген бір жақындығыңызды білдіреді. Енді халық арасында көп жүресіз, жалпы жиындарды көп өтсіз. Дамбы ауылында қандай да бір шешілмей жатқан мәселе бар ма? Халық түсінбей жатқан ол мәселені. Енді ауыл болғасын жерде оның мұң-мұқтажы болады. Ал енді шешілмей жатқан әрине мәселелер бар. Ал оның біріншісі біздің Дамбы ауылынан 300 орындық мектеп үйінің құрылысы басталған еді. Оның мердігері техника ремстрой дейтін ақтөбелік фирма. Ал осы құрылыс жаңағы сақалды құрылыс болып 2 жылдай тұрып қалды. Оның себебі жаңағы техника ремстрой мекемесінің басшыларының үстінен қылмыстық іс қозғалып, соған байланысты жұмыстың бәрі тоқталды. Енді кешегі осы жылғы сәуір айында жаңағы сот процесі бітіп, жаңағы мекеменің жауапқа тартылған мекемелердің басшылары ақталып шықты. Бірақ жаңағы енді прокуратура қайтадан апелляциялық сотқа беріп, бұл мәселе қазірше кідіріп тұр. Енді болашақта осы жақын арадағы 1-2 айда бұл жұмыс жалғасады деп ойлаймыз. Жаңағы техника ремстрой, жаңағы бұрынғы жаңа мердігер мекеме ары қарай жұмысын жалғастырады, не басқа мердігер мекеме жұмысын жалғастыратын болады. Ал оның алдында жаңағы жобаны қайта қарау процестері жүреді. Бұл бір. Енді екінші жаңағы жастардың жаңағы спортқа баулайтын, баулу мақсатында салынып жатырған бізде жаңағы ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша Дамбы ауылынан көп функционалды жабық спорт кешені. 21 жылдың тамыз айында басталған еді құрылыс жұмыстары. Ал бұнда да кішкене үзілістер болды. Оның себебі жаңағы соңғы 1 жылда мына құрылыс материалдарының бағасы өсіп кетуіне байланысты кідірістер орын алды. Қазір енді жобаға қайта түзетулер, қайта есептеулер жүргізіліп, қазіргі уақытта жұмысы жүргізіліп жатыр. Бұйырса биылғы жылы іске қосылып пайдалануға беріледі деген үмітіміз бар. Енді бізде дәл қазір уақытта мәселе солай ғой. Белгілі бір нысанның құжатын жасақтайды, бірақ уақыт өткеннен кейін материал бағалары, шығындары сәйкес келмей қалып жатады. Сондай қазір таңда бізде мәдени нысандардың, мәдени ошақтардың ескіруі бар. Көп жерде жаңағыдай мәдениет орталықтарының, мәдениет үйлерінің көп ауылда, тіпті бір ауылдарда мәдениет үйі жоқ өз алдына. Бұл жаңа әкімдіктің бір бұрышында өз күндерін өздері көріп күнеліп жүр. Сіздерде тіпті халық театры бар екен. Осы ретте мәдениет үйі қалай шешіліп жатыр? Сіздерде енді халықта мәселе бар ма? Бізде Амангелді ауылында жаңағы мәдениет үйі бар. Мәдениет үйі негізі Амангелді атындағы жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің теңгерімінде. Солардың жаңағы балансында. Енді бұл жерде жаңағы кәсіпорын басшылары халық үшін осы жаңа мәдениет үйін халыққа пайдалансын деп тегін беріліп отыр. Тегін беріп отыр. Бүткіл коммуналдық шығындарын, сондай-ақ жаңа қажетті техникалық қызметкерлерді өздері қаржыландырып, бізге тегін пайдалануға беріп отыр. Ал осы жерде біздің жаңағы мәдениет қызметкерлеріміз жұмыс жасайды. Ал бізде жаңағы тұрғындардың бос уақыты мен мәдени демалысын тиімді пайдалануда жаңағы Дамбы ауылдық клубы дейміз, жаңағы аты, сондай-ақ қалада жоқ, тек қана біздің ауылдық округте бар Амангелді халық театры жұмыс жасайды. Бұл екі ұжым жыл сайын 65-70 мәдени көпшілік жұмыстарды жоспарлап, атқарып, жыл сайын 20-25 мың көрермен тартып отыр. Осы қалаға қарасты мәдени мекемелердің
ішінде алдыңғы орында тұр. Ал бұл жаңағы Дамбы ауылдық клубының меңгерушісі Мүтейіп Қадыржан, Амангелді халық театрының режиссері Ерлан Хамзаев дейтін өнерлі азаматтарымыз жаңағы талғамы биік халықтың көкейінен шығатын дүниелерді жаңа сахналап, жаңа мерекелерді атау жөнінде де түрлі жаңағы шығармашылықпен жұмыс жасап отыр деп айтуға толық негіз бар. Жақсы, түсінікті. Қадірменді көрермен, бүгінгі спикерімізде қандай да бір сауалдарыңыз немесе сұрақтарыңыз болса, төменде көрсетілген байланыс нөміріне немесе WhatsApp әлеуметтік желісіне өз сұрақтарыңызды жолдай аласыздар. Бүгінгі тақырып Дамбы ауылдық округінің дамуы. Біз эфирімізді әрмен қарай жалғастырамыз. Ұзақбай мырза, жалпы Атырау үшін жаз басталса басты мәселе маса. Енді Дамбы ауылда өзіңіз білесіз, жаңағы табиғи резерватқа жақындыр, қамыс деген секілді. Соңғы уақытта қаладағы маса аулау жұмыстарын тұрғын үй коммуналдық шаруашылық секторы жүргізеді, ауылдық округтер өздеріне тапсырды, қателеспесем. Енді маса аулау жұмыстары қалай жүргізіліп жатыр қазір? Енді биылғы жылғы мынау ауылдық округтердегі бір өзгеріс, мынау санитарлық тазалық жұмысы, маса аулау, арам шөптерді жаңағы жою мәселелері округтердің өздеріне берілді. Енді маса аулау жөнінде жаңағы тендер жарияладық, оны ақтөбелік фирма ұтып алды. Қазіргі уақытта жұмысын жасап жатыр. Ол мердігерлермен кездесіп, біз жаңағы өз талаптарымызды қойдық. Яғни округтың екі ауылы әр аптаның сәрсенбі, сенбі күндері кешкісін масаға қарсы уланады. Сосын олар халықтың тарапынан енді су шашып кеткен жоқ, су шашып кетті дейтін жаңағы түрлі жаңағы ескертпелер болған еді. Сондықтан біз жаңағы мердігерге айттық. Бізге келгеннен кейін көзімізше жаңағы уды құйыңыздар. Сосын біздің жаңағы мамандарымыз, қызметкерлеріміз сіздермен бірге еріп жүреді. Ешбір көшені жаңағы масаға қарсы уламай қалдырмауымыз керек. Барлық көше, барлық нысандар, әлеуметтік нысандар бәрі осы екі күні уланады. Сосын жаңағы масаны улау жөндегі техникалық кесте дейміз. Сол жасалынды, екі мердігермен арада қол қойылды. Сосын оны біз өзіміздің ауылдық чатымызға жаңағы салып қойдық. Яғни әр тұрғын масаның қай күні уланатынын біледі. Ал белсенді жастар бақылаймын, осы маса улауды бақылаймын дейтін жастар болатын болса, видеоға түсіруге, фотоға түсіруге біз ешқандай қарсылығымыз жоқ. Бізбен бірге ілесіп жүрулеріне болады. Сіздің әңгімелеріңізден байқадым, ауыл жастары кәдімгідей белсенді екен. Бұл жақсы әдіс, басқа ауыл азаматтарына да құлақ қағыз, осындай бір кесте арқылы жұмыс жасауға да болады дейсіз ғой. Жалпы енді эфир уақыты аяқталып қалыпты, аяқталуға жақын. Жалпы халықтың әлеуметтік тұрмыстық деңгейіне келсе, қазіргі таңда жастардың жұмыспен қамтылу деңгейі қалай болып жатыр? Жалпы жұмыссыздық бар. Өткен жылы бізде 161 жұмыссыз тіркелді. Олардың енді бәрін 100% болмағанмен жаңағы қолдан келгенше тұрақты жұмысқа, одан кейін қоғамдық жұмысқа орналастыру жөнінде жұмыстар атқарылып отыр. Сондай-ақ мына аумақта, біздің аумақта жаңа іске бір мекемесі деп айтып қалдық қой. Ал сонымен арада меморандумымыз бар. Яғни біздің тұрғындарды бірінші кезекте жұмысқа алу жөнінде. Қазір біздің ауылдың 63 тұрғыны осы мекемеде жұмыс жасайды. Жекеменшік мекемелер кәдімгідей көмектесіп тұр. Сосын екінші бір бұл мекемемен жаңағы шешкен мәселеміз, бұларда жаңағы екі өрт сөндіру бригадасы жұмыс жасайды. Екі өрт сөндіру техникалары бар, машиналары бар жаңағы. Ал бұрын жаңағы біз ауылда жаңағы округте бір өрт бола қалған жағдайда ойбай көмектесіңіздер деп жаңағы басшыларына телефон соқсақ, олар жаңағы Астанадағы басшыларынан жаңағы рұқсат сұрап, сосын бар, олар рұқсат бергенде ғана шығатын еді. Ал қазіргі уақытта егерде округта өрт бола қалған жағдайда олар ешкімнен рұқсат сұрамай-ақ жаңағы бірден бізге көмектесуге
жаңа келетін жағдай жасалынды. Бұл да бір үлкен. Енді біз жаңа өртте жаздық қой, жаңада айтып кеттік эфир барысында, иә, резерват жаңада кәдімгідей жақын тұр ауылға, иә. Бұл резерваттан төнетін ешқандай қауіп жоқ па? Жоқ, қауіп жоқ. Сосын енді жаңа төтенше жағдайлардың алдын алу бағытында да атқарылып жатқан жұмыстарымыз бар. 15 ерікті өрт сөндіру жасағымыз бар. Сосын мына бізде орналасқан, егер ауылда өрт бола қалған жағдайда, Амангелді атындағы және Тілекші жауапкершілігі шектеулі серіктестіктері бізге жаңағы әрқайсысы екі техникадан, бір КАМАЗ, бір водовоз, тағы бір КАМАЗ, бір ковш, өзімізде трактор бар. Сол 5 техниканы біз сақадай сай етіп дайындап қоямыз. Олармен де жаңағы өзара келісімшарт жасалынды. Өрт бола қалған жағдайда жаңағы өртке шығаруға, жою. Жаңағы еріктілер жасағы туралы айтып кеттіңіз, бұл расымен де қазіргі таңда маңызға ие бола бастады. Өйткені соңғы оқиғаларға байланысты Абай облысындағы орман өртіне байланысты өз етек жеңімізді жиып, кәдімгідей жанымызға қарай бастадық. Бұл әрине керек, әрбір ауылға қажет шығар бәлкім. Жалпы енді эфирімізді бүгін қорытындай бастасақ, осы алдағы уақытта ауылдың дамуы үшін жасалатын кешенді жоспарына, жұмыс жоспарына тоқталып өтсек, алдағы уақытта жасалатын жұмыстар туралы. Енді жалпы ауылды дамытудың 5 жылдық жұмыс жоспары бар бізде. Ал әрбір жыл сайын ауылды дамыту жөнінде жоспар жасап, соны іске асыру бағытында жұмыстанып жатамыз. Қазіргі енді алдымызда тұрған мәселелердің бірі бұл жаңағы ашық спорт алаңдарын салу, көгалдандыру белдеуін салу 2. Ал сондай-ақ мынау Дамбы ауылы нөмірі 14-ші көше бойынан мәдени демалыс саябағының жерін шығарып қойдық. Көлемі 500 метр квадрат. Ал бұған қазір конфигурация жұмыстары жүргізіліп жатыр. Сол жұмыс біткеннен кейін ол жерге де жаңағы жобалық сметалық құжаттамасын жасап, мемлекеттік сараптамадан өткізіп қойсақ, келер жылы, биыл сондай-ақ ол жерге жаңағы жазғы суымызды әкеліп қойсақ, келер жылы онда жаңағы осы жұмысты бастағымыз келеді. Орта мектебіміздің жұмысы жүрсе, фогымыз аяқталса, сондай-ақ жаңағы амбулатория мен мәдениет үйінің құрылыстары басталатын болса, үлкен жұмыстар алда күтіп тұр ғой деп білеміз. Жақсы, Ұзақбай мырза, бүгін уақытыңызды бөліп, студиямызға келіп сұхбаттасқаныңызға алғыс білдіреміз. Алдағы істеріңізге сәттілік тілейміз. Қадірменді көрермен, осымен бүгінгі тікелей эфиріміз аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.